Мәшһүр шәхсләр хакыда хикаялар. Балдыр уйганган адам. Абдухалык уйгур. Мен мо китап окуатыман. Турпандагы Еңишәр, Ават, Кайнак базар булып, Турпанның сауда мәркәзе исәпләнәтте. Шәһәр ичидә мәшһүр сарайлар, катты мәсҗид, мәдрәсә, бәйгәсмал, миличмал, чарчанмал дуканлары көп иде. Чоң саудагерлардан Мәхсүт Мохиди, Зубер Хаҗи, Мичит Хаҗиларның туп таркытыш сауд сарайлары шәһәргә үзен кушып, базарның көзигә җайлашкан иде. 1901 елы 2-нче айның 9-нчы көне таң сәхәр. Бомдат намыздан янган Мичит Хаҗи яңа да салма кадам ташлап килеп аткан учысыга навадыран шаһидин екте киеп бешиге аксыр орган дай сакал бүртүнү апчылыгын ясытып пакиз сөйлөтүп жүрүдөган күйөклү Абдрахман Максумны алдыратты. Тезирек булайлы кызымны язгандын энсирап атман. Алла игем şu yalgız kızımın toğutuğa azallıq berersen. Mecid Hacı şundaq dep kadimin tezlatdi. Onlar aldıraş oylığı girişige toğutluq öydün uaqnın yeğe avası anlandı. Mecid Hacı bilen Abdurrahman Maksumnın yürüge ornağı tüşüp, çarayıqa hoşallıq yügürdi. Dəl şu əsnada toğutluq öydün işige içilip, xizmetkar ayal Gülsüm çıxıp geldi. Qeni, süyünçü berisle. Niyaz xeynimnin köz yürüdi. Mecid Hacı bilen Abdurrahman Maksum bu xoş xəbərini anlab xoşallığıdan Gülsümnün etikigə tənqi taşlaşdı. Aradan 3 gün ötüb yurt dünya köz açqan bu buaqqa Abdurxalıq tapat qoyuldu. Abdurxalıqın çoğdadısı Mecid Hacı hər il ətiyasa köyüqli Abdurrahman Maksum yeslardan yıqqan paxta, quruq üzüm, yun, terə, qoğun qiqi qatarlıq yerlik məhsullarını yüzləgən töygələrgə artıb, karvan tartıb, Rusiyanın Şəməy şəhrigə yürüb gedətdi. O yerdən Qazan, Moskva şəhərləri gəci baratdi. Qaytışı da o yerdən rəxt, polat, tömür, çüyün, tünik kecabdıq, qan kezəklərini əkilətdi. Abdurrahman Maksum qeynatısə əkilgən mallarını turbanda topsatadı. Mecid Hacı bilen Ərəm Sıma xenim nəbrisi Abdurxalıqqa qəvətli omraq idi. Onlar Abdurxalıqni 3 yaş çıxdan başlap öz tərbiyəsigə aldı. Mecid Hacı köpüncə soğudu işləri bilen sırtlarda yürgəşgə üydə Ərəm Sıma xenim bilen Abdurxalıq qılatdı. Ərəm Sıma xenim savadlıq, oxumuşluq ayal bulub, bir qanç yıl ilgiri Mecid Hacı bilen Turbantın yolu çıxıb Qaşqar, Kəşmir, Hindistan arqalıq Saudi Arabistanğa berib, müqəddəs şəhər Məkkədə ul həc pərsini ada qılğan. Vətənə qayıtqıca Misir, Palestin, Suriya, Türkiyə, İran, Afğanistanlarda bolğan idi. Ərəb Sumaxənim öz həyatında nurgun işlərini başdan keçirgən, görgən biligini köp ayal idi. Nurgun çöçək bilətdi. O Uyğur xalq dastanlarını naqşa beytləri bilən şundaq təsirlik etdi ki, anlavatqan adam özünü unutub getirdi. Ərəm Sıma xinim nəvrisi Abdurxalıqqa hər günü digidək əl yatqı məskiligicə Çin Tümür Batur, Ur Toxmaq, Qatarlıq çöçəklərini eytib verətdi. Abdurxalıq bolsa çoğun anısının ısı kuçqıda oldurub, zən qoyub anlaydı. O teğə bir qıdım eytib olğan çöçəkni yandırıb eysə, şu an bilib-bilib pəx anlıqılı unumaydı. Kiçikliyi baxmay, xeyrib sənəm, bu sigit, Tahir Zöhrə, Yusuf Əhməd qatarlıq nurgun dastanlardan bəz beytlərini və bir monca turban xalq qoşaqlarını yadlıb olğan idi. Mecid Hacı kitabqa amraq idi. O, hər qıdım soğud işi bilən Rusiyaya berib qaytqında Qazan, Şəməy şəhərlərdən yeni-yeni kitablarını alğaş gələtdi. Onun özümü anca monca kitab oxumu qoyatdı. Lekin köpçaklarda küyüklü Abdurrahman Maksum'a oxutup anlaydı. Abdurrahman Maksum Ərəbce, Parisce tıl yazıqıdın xəbri bar. Xənzucudu mu beladığın oxumuşluq zat idi. O kişinin uzun tülleri de Şam yorqıda kitap oxusa, kiçikine Abdurxalıq, çoğdadısı Mecid Hacı'dan etikede oldurup,
өзіне ұнтыған алда атысының ағзығы қарған беті қызғып аңлап кетәді. Бәз ақшамлары, Ахмад Қожам Нияз оғлы Физорның Рәвзалтыл Хозра көклен бақ дастан оқылса, бәз ақшамлары Нәсірдің Рабхозының қысасы әнбия, әнбиялар қысасы деген әсірі оқылады. Чонлар арасыда ықласмен оқуғычыдай деққат білін кітап аңлап олдырған Абдықалықны көрген чонғанысы. Ойқылары келіп қапты, жинім балам, орынларын сіліп қойдым, етіп ұқысыла. Дісі, о мүлдірлеп тұрған олақта көзлері юмылып кетіп асы му? Я, ұқылымай мән? Ді, бешіні чайқап, ятқылы ұнымайды. Мечет ғачының үйді қыш күлдері кәшті болудыған бұндақ кітап оқысы орныға бәсі де тұрпан астанлық ясы деге Мәқсуд Мойиді му іштірақ қылатты. Мәқсуд Мойиді Мечет ғачының үйге бәз шақларда өз білін таң деметлік досты яс шайыр Нәмәт Халпәдіні біл әкелетті. Шайыр Нәмәт Халпәд әзілгәш, қызықчы, чақ-чақчы адам болып, бәзді Мұны Сейдің ләтипілердің сөзлеп, бәзді өз ләтипі оқып, әмміні күлдіретті. Бәзді ең язған шиерлеріні оқып, сорыны жаландыру өйтетті. О, шиеріні найты еқімліқ ағын білін, оқу ашқа, Мечет Хаджыға еқіп қалған еді. Шоң Мечет Хаджы пат-пат Нәмәт Халпәдіні Лөкчендің тәкіліп қылып әкеліп, оныңға шиер оқытып аңлайды. Нәмәт Халпәд бұлақта көздірдің ақыл нұрлары чақнап тұрған зерек Абдықалықны яқшы көрәтті. Абдықалық мұ бұл яс шайырға амрақ еді. Нәмәт Халпәд кітап оқышыны башылмастылла, Абдықалық оның еніғі беріп алатты. Нәмәт Халпәд еқімліқ, юмшақ, интонасия білін Әлішер Науайының «Хазаину мәани» «Чағыр диван» дін оқыған ғазарларыны вә Хәмейсәдің оқыған ажайып қызқарлық дастанларыны, Гүлістандың оқыған ажайып чүнкір пікірлің хикайларыны, бәзді Лутфи, Фузули, Абдырахим Низари, Мұлдынияз диваллардың оқыған лирик ғазарларыны, Найханның сатирик шиерлеріні найты зұр іштияқ білін аңлап, бәзірні пішірлап, ятты білішқа тұрышатты. Мечет Хаджы айлысының бұндық кітап оқуыш, аңлаш адеті кішік Абдықалықта үш мәс тәсір қалдырып, оның сәби қалбіде жүшқын интіліш, қызғын әвәз, ажайып самағды арсу істеклеріні қосқан еді. Бір күні әмділі бәш еш кірген Абдықалық, қаттық мұқабылық, қилым бір кітапны ічіп, қилы бір азағыча, имір-чимір кесілген хаттарға көздеріне чин чықлатқын ічі тікеліп отырды. Кітаптың баш көтерген Арам Смахиным Нәбірісінің бұл тұрқыны көріп, көлкеден арын өзін тоқты. «Балам, неміс қылып атыла?» деп сұрады. «Кітап оқу атты мән?» деді Абдықалық, чүчік тілі білін. «Роз, чоңана, маң хәді оқыш білін, езішіне қачан үгітіп қойыла?» Арам Смахиным Нәбірісінің бұл тұрқ қолыр білін, кітапның мәйдіске чың бесі алған тұрқыдың сүйінген алды. «Чоңдадыңыз Шәмейдің қайтып келгенде?» деді. Абдықалық шу күнін башлап, әр күні чоңдадам келеді деп. Көча бешіғі шықып алатған болды. Арадын үш ай өтіп, Мечет Хаджы нұрғын мал білін Шәмейдің қайтып келді. Мечет Хаджыны бірінші болып, Нәбірісі Абдықалық күтіп алды. Мечет Хаджы Нәбірісі Абдықалыққа Шәмейдің еліп бә бә дәптәр қиырындаш алғаш келген еді. Бұл күнлерді Абдықалықның қошалықыдың ағызы құлқығы кеткендек болды. Абдықалыққа чоңдадысы ажайып соғат әкепті деген хабар бірдемділі мәлдегі бүркетті. Абдықалықның нұр чақнап тұрған көздердің ажайып бір тәшналықны сізген Арам Смахиным шу күндің башлап Абдықалыққа іліп бәні үгітішке башылды. Абдықалыққа әр бір еңі дәріс ажайып көңілік тойлатты. О, әріп вә сөздеріні дәптірге даңымы-даңы чырайлық қылып езіп, болмығы жә шерәдін қопмайды. Арадын бір ел өте өтмейла, Абдықалық хәтләріні рамын оқиялайдыған әм ясалайдыған болды. Мәктәп жәннәт, кәл давам әт. 1907 жылы март айының қайырлық бір күні, таң сәхәр. Тұрпандегі еңшәрдің ғарбіні,
Şimaldın canımkı kesbü tüdağın Əsqar Hacı Karızı'nın sübsüzük zümrət təksiyi Oqçub ekubatqan çoğun eyraqtın Söz kütürülgən aqş horlar dimaqlarğa bahar edin əkilətdi. Beşiğa güllük doppa, ұтысыға ярышымлық ең кеймлердің кейіп, чырайлық жылды асқан Абхалықны, чоңдатысы Мечет Ажи, ең шәр Қазықана мәсчетінің Хелил Молламның мәтібіге оқышқы бәрді. Хелил Моллам 40 яшлардегі отыр бойлық, қары сақаллық кіші еді. О, яшлықыда қашқар қаллық мәдірісті оқыған болып, белімі мол, ұсты қаттат еді. Бәзді ғазал, рубайларды му есіп қойапты. Abdıxalıq ballarının ən kiçik idi. O məktəbkə hər günü həmmədən baldır gelib, öz orunda oldurub dərs təkrarlaydı. Xelil Mullam Abdıxalıqın zihni ötkür, naidi zerik bal ikəliğini sezib, onu yenidən oxuşqa gələn başqa ballarını oxutqan tək, xəlbətlərinin dərs bir şiqilə tapşırıb qoymay, hər günü özü vaxt acırdıb dərs bir durdu. Abdıxalıq 20 yıl qabarmayla həbdiyyətini tüyətdi. İkinci yıldan başlap, Xelil Mollam onunğa din dərsinin başqa, yana til ədəbiyyat, üsnəğa dərslərinin ötdi. Abdıxalıq şundaq ijtihad bilən ögəndi ki, adətdə ballar 4-5 yılda oqub oluduğan dərslərini 2 yıl içədilə ələ dərəcədə oqub tamamladı. Abdıxalıq 1909-cı ili 9-cı ayda yeni şəhərdəki mədərisgə oqışqı kirdi. O mədərisdən baş, müdərisi, Hamdullah Tamulla aynı çağda Qashqar Xalıq Mədrisini tamamlaqan. Kiyin Buxarağı berib, Danlıq Buxarı Mədrisini tügətgəndin kiyin Rusiyanın Qofa, Xazan şəhərlərdə ilim təhsil qılığın tərəqi pərvər dini zat idi. O, 8 yaşlıq Abdıxalıqnın Mədriski oxuş kirgindin tolum suyindi. O, Abdıxalıqqa dərs berişini pişqadam müdəris Niyaz Mollamqa tapşırdı. Həm Abdulla Damullam 3 günü bir qetim Abdıxalıqın ügenken dərslərdən sınaq elib durdu. Hər bir qetimlik sınaqda Abdıxalıq suallarga qanaat nərlik cavab verib, Abdulla Damullanın maqtışıqa sasavar bulatdı. Aradın bir yıl ötdi. Bir günü Abdulla Damullam müdəris Niyaz Mullam bilən məsləhətləşib, Abdıxalıqın bir yıldan buyan oqulan dərslərdən imtihan aldı. Abdıxalıq, til, ədəbiyyat, İlmi təcvid, Qur'anını qıraat qılıb oquş, əbcəd, hesab qatarlıq dərslərdən ilanğan imtihanlardan əla ötüb, ustazlarını tolumu süyündürdü. İlim ögünüşkə muşundaq iştiyaq bağlıqan, tırış canbalını deyək uçuratmağan idi. Təl ögünüş, təlini buxtu ikiləş, ilim məribətnin müqəddəs işigini açıdığan oltun aşqışdır. Abdıxalıqni bu oltun aşqışqa iyi qılışımız lazım. Dedi, Hamdullah Damullam vəsmin ahanda. Şunundan kiyin Abdıxalıqqa mədrisi oquldığan adətki dərslərə qoşub Niyaz Mollam Paris tilidin. Hamdullah Damullam ərəb tilidin məxsus dərs ötüşkə başıldı. 3 il ötdü. Abdıxalıq dərsini əla nəticə bilən tügətdi. 1913-cü ili 3-cü ayda Mecid Hacı başlıq bir neçə sodiyə yeni şəhərinin Ürümçi köçüsüdəki Mirzabayının qorusu da Yeniçi məktəb açdı. Abdıxalıq bu məktəbke oqışqı kirdi. Olcud tək qılınğan Şeribcan müallim Rusiyanın Taşken, Qazan şəhərlərdə bir tərəfdən oqub, bir tərəfdən işləb, kiyin olcaqı qaytıb gelib, oqışqı qılğan ziyalı idi. O, Abdıxalıqını sınab görüb, onunqa başqa oqışlardan pərqli qalda tuluqsız otur məktəbnin birinci yıllıq til, ədəbiyyat, tarix, Coğrafiya qatarlıq dərslərini ötüşkü başladı. Şeribcan müallim naidi tələbcan ustası idi. O, hər həftədə oquşlardan bir qetim sınaq imtihan alatdı. İlim pədiyə qızıqın iştiyaq bağlab, ijtihad bilən tırışıb ügünüdüğən Abdıxalıq hər qetimlik imtihanda əla nəticə erişətdi. Şeribcan müallim dərs arlıqda oquşlarqa Rusiyadaki yenilikləri sözləb berətdi. Oquşlarını dərsin sırt hər xil fəaliyyətlərə uyuşduratdı. Bu xalq ballarını qızıqdırdı. Bu, məktəbdə oquyumuz, digici ballar köp eşki başıldı. Ləkin, aradın uzun ötmək, bir qısım cəhalət bərəs, mütəəssib, qarq küşlər, bu məktəb hesab, coğrafiya, dəb, bismillası yox, bir nimələrini oxudu dikən, yerini yumalıq deyidikən,
дегенде пітні пасатларын тоқып, яң зыңшынға әрсі шикай қылышты. Еңі чі мектепләріні тақып етішке бағаны тапалмай отқан яң зыңшын, оларының әс шикайтарын көріпла, бұйрық білін бұй еңі чі мектепіні тақа тұрып әтті. Шерипжан муалімні ұрдырып қоғылып әтті. Шының білін мәрипәт асымындың бір чырақ өчіп, тәрәқ бәрбәрлік әркеті емірлігендек болды. Оқытқан мектебі тақылып, әсірат жекеп, үрген Абдахалықның үміт жырғы ұзын өтмейлі, ені янды. Пән мағар барқылық қалықның ұйғытышны көңілік пүккен мәрипәт бәр мәқсұт мұйды, жағалы бұлыды қаплыған көңі тұрпанда елім мәрипәт мәшеліні яндырып, батырларча ұттырға чықты. О, 1914 жыл 8 айда тұрпан астанада бір еңіце пәнді мектепін ашты. Тұрпан оймалықыны зілзілеге кәлтіріп әткен бұл мектеп Мәқсудия мектебі деп аталды. Мәқсудия мектебі де Мәқсуд Муиди Русиядан тәкліп қылып әкелген Москва университетінің бүттірген татар зиялылардың Әйдар Сайрани, Мухибулла, Гүләндәм қатарлықлар оқытушы болды. 9 айдың 1 күні Тұрпан, Пішан, Тоқсын, Гүчіңлардың болып 40 нәпір оқуғычы құбыл қылынып, рәсми дәріс башланды. Бұны аңлап, ділі сүйінген Абдахалық өзідің 2 яш кичік ұқысы Абдақайым білін еңі шәрдің астаныға оқыш үшін кәлді. Әйдір әппенде оны сынап көріп, бұл бала көп дәрсі біледі екен, отыр мектепті оқысы болады екен, деді. Шында қылып, Абдахалықтың інісі Абдақайым Мәқсудия мектебіге құбыл қылынды. Абдахалық болса еңі шәрге қайтып кетті. Илім іздеп. Мечет Хаджи нәврісі Абдахалықның илімге болған тәшналығыны қандырыш үшін 10 айда Әйдар Сайранның сабақтышы Москва университетіне бүттірген татар зиялы Әли Ибрахимовны айлы оқытқышылыға тәкіп қылды. Әли Ибрахимов Абдахалықны өз тәрбиесіге алды. Әли әпәнді тұрмыштығы сөзлеріні ұйғыр тілді сөздеп, өз мәқсітіні түшендірілгені білен, отыр мәктеп дәрісілеріні ұйғырча түшендірілмейді. Абдахалық му татар тіліні толық білмейді. Шоңа Әли әпәнді Абдахалыққа алды білен татар тілі іліп бәлсідің дәріс өтішкі башылды. Өз му кәмтарлық білен Абдахалықтың ұйғырчын үгенді. Арадын 3 ай өтті. Абдахалық татар іліп бәсіні оқып түгітіп, Әли әпәндінің сөздеріні түшін әлейдіған болды. Шыныңдың кейін Әли әпәнді рәсми дәріс башылды. Абдахалық шиырға қызық қашқа, дәрісін сұртқы бұш вақытларда дайым шиыр ятлайды. Бәзі шиыр қошақларды му есіп тұратты. Бұл қал Әли Ибрахимовның дектіні қозғыды. О, әдебиет дәрісті татар халық шайыры Абдулла Тоқайның 1986 жылдың 1913 жылдар. Аяты бә әдеби ичады тәқіда мәқсіз тоқталды. Русиядан алғаш келген Абдулла Тоқай шиырлары басылған кітап журналдарны Абдахалыққа беріп тұрды. Абдахалық таланттық татар шайырының шиырлары басылған кітапны худди тіл тумардай енідін айырмай ажайып ерсімәлік білін оқып кетәтті. Абдахалық ұзын өтмейлі Абдулла Тоқайның 1000 шиырларын ятлапма алды. Кейін қазақ халық шиыры Абайының на хаяты білін тонышты. Абдулла Тоқай білін Абайының хаяты вә ижадиятлары Абдахалықның бейхобар қалбіда өшмәс із қалдырды. Арадын 1.5 ел өтті. Тірешчан Абдахалық отыр мектепнің тәрсілеріні әлі нәтижі білін оқып тамамлады. Бұл оныңға пәкәт қанаатланмайды. Ені оқысам деп арзу қылатты. Оның бұл қызғын арзусыны ұстазы Әли Ибрахимов қолады. О, Мечет Хаджыға Абдахалықны дауымдық оқытың, деді. Мечет Хаджы, тұрпанда оны оқытқыдай мектеп болмыса, дебеді Әли Ибрахимов көліп кетіп. Сіз әр елі Русияға содығы барсыз ғой. Абдахалықны му бірге еліп беріп, рус мектебіде оқытың. Еш болмағанда соды ішлеріңіздіңіға пайды істегедім, деді. Мечет Хаджы оныңғы қошылды. Русияға оқыш құбарды қалғыны аңылған Абдахалық чәксіз қошалық чөмілді. 1916 жыл 2 айда 15 яшқы кірген Абдахалық чоң татысы Мечет Хаджы вә Мәқсуд Мұхитінің соды карпалары білін Русияның Шәмәй шәхіріге қарап елғы чықты. Чоң татысы оныңға ұяқшы көрліған юрғысы
yaxşı yuvaş aqqaşıq qılıq jada atni çıraylıq çapdı bergen idi. Abduxalıq mənzili ketişge aldırıp bəzdə etini çapdırıp karvandın xeyli uzap ketetdi. Hər bir yer gelgende Abduxalıq bu tağının eti nime? Bu yer ne? Nemiş kımındaq atalgan? Dəb soraydı. Məqsud müydü bolsa onun suallarına qanaatlanmirlik cevap beretdi. Səpər jeryanda Abduxalıq nur onun ərslərini bilib aldı. Onlar uzun yollarını besip 5. ayının 5'i de Rusya'nın Şemek şehrine yetip geldi. Ondan soda yermenkisi bulu atkan Kazan şehrine geldi. Mecit Hacı Kazan'a gelip Adisi Abduxalıq'ını elip koçağa çıktı. Uzun manmayla Mecit Hacı'dan iki tatar sodiger tonuşi uşırak kılıp kızgın parağı çöp geldi. Dəl şücağda kollarına birden kitabını götürüp iki tatar bala nerdeki seyrek binatın çıkıp geldi. Abduxalıq ballardın kitabını kayardın alğalıqını soru vedi, ballardan biri, avı kitabhandın, dəb nerdeki seyrek binanı görsetti. Abduxalıq dadamın gibi tügüce kırıp çıkayı dəb kitabhanıqı kırıp bir kitabını elip okuşku başıldı. Abduxalıqın kızıqı kalgını, Molla Musa Sayramının 1904-li Kazanda nəşir kılınğan Tarihi Əminiye namlı kitabı idi. O kitabı berilip getip, çoğun tatısının özünü köçüdü kütüp turğalıqını, hatta Korski aşqalıqını mı unuttudu. Pakat kitabhanı hizmetçisi, çüş tamakı bar mən, degen çağdala pulunu tölep kitabını seti bilip köçüge çıxdı. Köçüde çoğun tatısı görünmeydi. Köçüde xılma-xıl adımlar naid köpedi. Abduxalıq qayırgi berişin bilmeyi turğanda, bir çağda bir doğmuştun çoğun tatısı bilen Maksim Muhidi çıxıp geldi. Abduxalıqni körgen Mecit Hacı asırap turup, sizni yütüp kettim ekin dep ensirap, izdigili ne vaq? Dedi terekim. Abduxalıq koldaki kitaplarını körsüdüp, ahvan sözlep berdi. Mecit Hacı kitabını körüp, açıqıdı yandı da. Boptu, Kazanga gelipla bir hayırlık soda kılıpsız. Ama bunu dinkin yenimden acırmam. Dedi. Bu balının akıllıqlığını karmamla, Hacı. Dedi ketip etip Maksim Muhidi. Çatalıge çıkıp tunca kılgan sodisi kitap eliş boptu. Kitap, belim baktısı, insanın yakın dostu. Abduxalıq, siz ahmiyetlik, soda kıpsız. Bırak ünitinsiz yokul ketmem. Mecit Hacı bilen Maksim Muhidi mallarını iki gündele setip bulup, Abduxalıq'ını birge elip, Novgorod'a şehirde, o yerdindeki Moskva şehirde, şehirge bardı. Onlar Moskva'da 5 gün durup, Abduxalıq'ını şehir aylandırıp, seyli kıldırdı. Andın soğudalıqını tügütüp, Şemeyge kaytıp geldi. Onlar düşken Karvan Sarayı'nın hocayını, Issaq'nın küçük oğlu Şerif, Umuskı'da, gimnaziyada oğu etdi. Yazıq tatil bolğaşka, uy, uyda, idi. Abduxalıq özü bilen tağdimetlik, Şerif bilen asalı çıkışıp getdi. Onun dün könlü, əmin tapkan Mecit Hacı, Abduxalıq'ını Rusçı mektepge, Oqtışını ısaqı tapşırıp, Maksud Muhid bilen Billa, Moskva, Kazan şehirlerden setip olgan mallarını tüygelerge artıp turpan qarap yolga çıxdı. Şerif Abduxalıqqa Rus elip bəsinin ügtişki başıldı. Abduxalıq her və sözlüklerini yazışkı başlısa, çüşük tamak vaxtı bolsa mı üstelden kopmaydı. Şerif daim Abduxalıqqa Rus sözdeydi. Abduxalıq cevap verişge tırışıp, dudukla kesimi öz məqsini Rusçı uxturmağıca toxtumaydı. Şunda kılıp Abduxalıq 2-20 ayda Rus elbəsini tügetdi. İssaq Abduxalıqını Rusçı başlangıç mektepke bərdi. İgiz boyluk közeylik takıqan Taqırbaş mektep müdiri Mikhailov Abduxalıqını sınav görüp, razıvallik bilen beşini lanıştı. Müdür Mikhailov Abduxalıqını ikinci sınıfdan məsul müallimi Anna Valisio Vırıqa tapşırdı. Otur boyluq yeşi 35'ni aşkan Anna Vasilyevna Abduxalıq'nın turpandın okuş gelgeligini anlap, onun alaydı gönül böldü. Ədəblik Trishcan Abduxalıq'ni Anna Vasilyevna yaxtırıp kaldı. O, her günü dersin çükendinkin, onun bir saat Rus tıldın hoşunca ders berip durdu. Abduxalıq'nın mu kütgeni şu idi. O, pırsatın koldun bərbəy Rus tılını pişiq iyeli bilişqa kirişip getdi. İctihad bilen ügeni geçke, 20 yılda Rus tılda savaqlaşlarığa yetişip aldı. 1917 yıl
6-нчы айда Абдухалык оқытучы ва сабақташлардан не таң қалдырып, әла нәтиже белән 3-нчы сыныпқа көчти. 1917-нче октябрь инқилабы партылды. Вақытлы хөкүмәт алдырылып, Совет хакимияте курылды. Бирок 12-нче айык барганда гражданлар урышы башланып, уруш оты Сибирьгече туташты. Шәмәйдәге мәктәптә оқыш тоқтады. 1918-нче 4-нче айда Абдухалык Үрүмчиге манган сауда карбалары белән аны йортка карап юлга чыкты. Абдухалык Турпанга кайтып келип, 2 ай таярлык кылып, базарның мәсхирисе ва тапытандырыга писат кылмай, 9-нче айда Еңиз шәһәрдәге Хансучы мәктәп Шутанга оқышка кирди. Шутанда Абдухалыкны У Лавши 1-нче сыныпка кабул кылды. У Лавши Әсі пичан хандулық Уйғыр Ибрахим Чечекні Чечекчі деген кіші болып, ол бұрын Үрімчіде Али Шөтанны әліп дүріп, Шөсай төвен дәрежелік ілмі ұнуан, ұнуанны алған еді. Ол еңі шәрдегі бұл Шөтанлыға ұқтықшы болып кәлігілі хәл 2 ел болған еді. Адады башқылар оны Волауши Ву Муалым деп атайды. Волауши башқа кішілердің Абдухалықның шәмейді оқуғалығыды аңлаған еді. Уда сәпті дәрісілердегі Абдухалықның зейін өткір, тұтылыш қабілеті нағыды үйгір екелігіне ес қалды. Волауши шүй заманның мәктәп қайдысы бойынша Абдухалыққа хавын сәй, яны талант егісі Абдухалық деген мәнді деп хансуч ісім қойды. Абдухалық шөтанда тәрішіп оқыды. Волауши му оныңға көңіл бөліп, әр күні дәрістен сыр 1 сағат хансу тіл дәрісі өтті. Абдухалық үйге қайтқанда му азырақ дәм елі біліп ла хансуча хан хатларыны оқуш езішіне мәшік қылды. О, бұның күмі қанат қылмай, шөтанның юқыр сынып оқушылардың ма жәлінің хойзу. Әй төрін ойғыр, әсі ісмей мәмтібілі, лардың үйге беріп, хан хатларыны сорап үгенді. Бірінші мәсімдің имтанда Абдухалықның нәтесі сынып бойынша әң юқыр болып чықты. Волауши бұны мәктәп мұдырға мәлім қылды. Мәктәп мұдыры Абдухалықның имтан қағызын көріп, қайны болды. Ол, хавын сәй, Абдухалық, хақиқи, рін сәй, талантлық, икен, деді. Мұдыр 1919-лі 2-нче айда 2-нче мәсімлік дәріс башланғанда Абдухалықны 1-нче сыныптың 3-нче сыныпқа атлатты. 1919-лі 5-нче айның бір күні Абдухалық Турпан Коны шәһәрдегі досты Қадыр Ашыровтың үйге барды. Ике дос сәйгілгәч, ойылның әкейіндегі бақы чықты. Бағының бір шетідегі Ирақта шылдырлап су ақатты. Олар паралышып отырғанда Ирақ бойыға су алғылы бір қыз келді. Бұл кесел қызды көріп, яш Абдухалықтың көрігеге мұхаббат оты тұташты. О қыз кем? Сорды Қадырдың. Әмі Нияз Бәкінің қызы Нияз Хан, деді Қадыр. Шөкін ақшымен Абдухалық ұзын бір парча шиер кесіп, Нияз Ханға тақтым қылды. Әсілді 2 ел бұрылла Меджет Хачы білін Әмі Нияз Бәк айылыры той қылышқа бітшіп қойшқан еді. Арадың 3 ай өтіп, Абдухалық білін Нияз Ханның той болды. Неке болғанден кейін Абдухалықтың апысының ісімі му Нияз Хан болғашқа келінің ісіміне Айым Ханға өткеп қойды. 1919-лі 9-нче айда Шөтанға Бейжіңдің Бәй фамилілік бір яш мұғалім келді. О, Абдухалық оқыватқан 4-нче сыныпқа мәсіл болды. Бәй мұғалім Абдухалықтың башқа оқушылардың алайды парықлық келігін сезіп, бір күні оны өз ятқаға әкеліп, сөхбәтләшті. Шынолден кейін олар тезлік еқілішіп кәпті. Бір күні Бәй мұғалім Абдухалыққа Бейжіңді бардылған 4-нче май әрекет тоғырысыда сөзләп бәрді. Бұл Абдухалықны нағыды қызықтырды. Бұны көрген Бәй мұғалім 4-нче май әрекетіге дайыр мақалар бесілған кез журналларыны үшірінші Абдухалыққа оқышқы бәрді. Абдухалық Бәй мұғалім бәрген кез журналларыны нағыды қызықып оқыды. О, бұндақ елғар көз қараштығы мақалларыны оқыған сұры қалбыда еңі арзу істеклер тоғылышқы башлайды. Тәхәлдус. Абдухалықтың Айым ханға бейғышлап шер язғалықыны, бұл шерінің Айым ханда сақынуатқалықыны Айым ханның туыслары оның тойетін кейін аңлашты. Олар Айым ханның
мені толық хижалат қылмаңлар, деп бәргелі ұнымғыныға қоймай, ұныңдың шиеріні еліп, қызық оқышты да, дәру көчір білішті. Шынуңғыдан Абдықалықның «Вабадар Яры» Аймғаныға пейгішілап язған «Ойғыр қызы» намлық шиері әл ішіге тарқылып кетті. Өткен замалардың бұян дамышып келіп атқан шарық шайырларының әнәнбе адет бойынша Абдықалық өсмір шығыдың башақта язған мәшқ шиерлердің ағырға өз ісміні қошып көйәпті. Ұчақларды о, өзіче яқшы яздым деп есаплаған шиерлердің ұстасардың башқа адамдарге көрсетмейді. Ешінің чоңы іші, білімінің көпі іші, нәзір дайырысын кеңеші білін оның қалбіде жүшқұл ентілішілер пайда болды. Бұлып мұ, балағатке етшіге әкшіп, оның да ішкі мұхаббет ойғанды. Гүзел, вабадар, айым қанғы болған күшілік мұхаббет оның деке отлық аяжан бә жүшқұл хесиятны деғым ұлғайды. Нәтижеді ой, ұйғыр қызыны язғандың кейін бәқтігіл, үміт тәпәсуме, сейғыныш, қатарлық шиерлерін езіп, дос бұрадар, сабақташтырныңла қызық ішіні қозғап қалмай, ұқымышлық затлар білін адды бұраларының мұ деқат етбарына қозғыды. Чүнкі Абдықалықтың әр бір шиері бір чонқұр мәсмұнны жалдық, ұқчам, гүзел қылып ипадлап берәдді. Шиердегі бұндақ пікір көпінші халық көңілді ойлыған, әмі дейлмей батқан нәрсер болады. Оның шиерлерінің тілі классик шиерлердегідек чағатай тіліде езіліп, әрәпче, парызче, аталғылардан бесілген болмастын ұйғыр халқыға түшініштік гүзел жалық тіл еді. Абдықалық бір күні шайыр Нәмәт Халбәт білен шиірі тұғырса сөз әшкенде пішқадам шайыр Нәмәт Халбәт оныңға. Біріншісі, шиірді пікір еңі болышы. Башқылар деген көңі мұқамны тәкрарламасылығы керек. Екіншісі, шайыр шиірлеріні халық атап езіші. Бұның үшін оны халық түшіндіған гүзел тілді езіш керек деген еді. Абдықалық пішқадам шайыр Әмәт Халбәтнің сөздеріне есіде чың сақлап, ижадиятта оныңға әмәл қылды. 1921 жыл 4-ші айының бір екшәмбі күні еді. Абдықалық үйінің екінші қабаттағы жайлашқан езіқшілік үйде бір шиерді езіп болып отыратты. Ішікше келіп достарының Исамдың, Зубәр білін Әкбаржан кіріп келді. Салам сағаттан кейін Әкбаржан үстел үстідегі үш парча шиерді қолыға еліп, маузуларны бір-бірлеп оқыды. Істемес, жүрек бағырым езілді, ойған. Пах, түні күндің бұян үш парча шиер езіп білді. Абдықалық тасықлап бешін лаңшыды. Әкбаржан қолыдегі шиерлерді оқып шығып, аяқжан білен сорды. Абдықалық, бұл шиерлеріңіздің ағырға ұйғырны тағалық қылышлары неме бәжедін? Өздері сорып қалдыла. Бұны ұзақлап берей, деді Абдықалық екі достыға тәкші нәзір селіп. Бұныңдың үшін мұқаддым, Тахир Бек Акам білен Мәқсұт Акам біздің өйге келген. Паран арлығыда Мәқсұт Акам мұндақ бір рывайетіне сөздеп берді. Қадымғы ұйғыр қағаны Оғыз хан еганы тәңіріге итқат қылады екен. Әмі оның ата-аналары, тағылары, ақ-ұқылары Құдағы итқат қылышыны халымапты. Нәтижеде Оғыз хан білен оның қайырындашылары, ақ-ұқылары отырысы да қаттық жан болды. Адамлардың бәзілері оныңға ярдам қыпты, бәзілері оныңға қарсы қыпты. Ақырда дүшмәлер қабілелері білен Оғыз ханға тәсілім болды. Ғалбыдан кейін Оғыз хан дағдығылық мәреке ұйыстырып, өзіге ярдам қылған бә қойшылыған қайырындашыларыны, сәркерділі ләшкерлеріні күтіп апты. Өз білен бірлішіп, ұйышқаларға ұйғыр намын беріпті. Ұйғыр деген сөздің мәнісі ұйышқақ, ярдамлашмай деген мәнні білдірді. Шыныңден кейін біздің аты бауырымыз ұйғыр атылып жаһанға тонылған екен. Лекен біз азыр жаһан мұшу деп өзіміз тұрған ярлы біліп, дүниядан бейхабар қалдық. Зұлым, зорлық, құрапатлық, дадалық халқымызды құмдек чечіп әтті. Біздің ұйғыр деген намымыз өтішке башлап, біз азыр өзімізді тұрпалық, күчалық, қашқарлық, елілік деп атаймыз. Бәзілер бізді чәнту дейшіду. Бұныңғы менің пак вижданым, инсани ғорорым
қандақ чыдайдым. Мен аты бұғылардың тарықты ке, алым шымыл шан шөхірдіні яд етіп, ұйғыр намыны өзімге тәхалдос қылау алдым. Абдықалықтың сөзіне деққат білін аңлап отырған есандың Зүбәр чын көңілдің қайыл болып. Ұйғыр деген тәхалдосыны ішілтішілерді чоңғыр мәна бар екен, деді. Шыныңден кейін дос бұрадарлары Абдықалықтың ісімінің ағырға ұйғырны қошып атайдыған бол іште. Абдықалық ұйғыр деген бұнан шыныңден башлап әл ішіге кәң тарқалды. 1912 жыл күзді шымали милитаристлар өкіметі Бейжіңді ішілдіған бір құрылтайға Шинжандығы ұйғыр қазақлардың бәкіл сайлашқа сан түшірді. Шу мұнасет білін Яңзың үшін өкіметі Тұрпандың бір нәпір ұйғыр бәкіл сайлашқа сан тақсым қылды. Бұл хабар Тұрпанғы тарқылыш білін әмәлдарлар, бәк қожылар, содегерлер отырысы да қат талаштардыш башылып кетті. Әмәйлен бәкілдікке өзінің сайлынышыны үміт қылшатты. Әмділі 20 яшы кірген Абдықалық халық ішіде юқыр абыройға егеді. Керчі о, чоңса содегер айлысыдың келіп шыққан болсы мұ, байлық әмәліні дост тұтмай, барлығыны елім, мәріпәтке халық ішілерге бекшілған еді. О, балық чағылардың тартыпла, қидырқынып үгініп, әрәпче, парызча тіл езіқларыны егіліп алғандың кейін, енімі тұршып үгініп, татарча, русча, хәнзу тіл езіқлардың егеліп, илғар пән мәдениетке үйіріш қылып, отыр әсірінің жағалет бұлытларының іскентісідің текші құталылмыған көні тұрпанның елім мәрепәт асымындығы нұрлық бір үлтізгі айлып қалған еді. Абдықалықтың кішік пейіл, кәмтер, мәрданлығы, оны ауым халыққа екілаштырған, халық садасының бәкелігі айландырған, оның әқиқатты чыңдырып, адалет үшін жан тікіп күрәш қылышы, кәмбағал намыратларының алға көңіл бөліші, әл ішідегі абыройыны тегім ашырып әткен еді. Шоңа бәкіл сайлашта Тұрпан халқы оны сайлады. Тұрпан амбалы оны өлікеге мәлім қылды. Бұныңдың чыдамаған бір түркем әмәлдарлар, зіміндар, байлар тіл біріктіріп, өздердің бәкіл сайлаш үшін нұрғын алтын күмішіне еліп, Үрімчіге шығып, Абдықалықны бәкілдікке сайлаш хата болды деп Яңзышынға әрз қылды. Нұрғын алтын күмішіне көріп, көз қызарған Яңзышын әрзге шыққанларының тәліпі бойынша Абдықалықны бәкілдіктен қалдырып әтті. Елігер Яңзышын бәкіл санын яны Тұрпанға беріп, башқа бірауны сайланлар десе жедел түгімейді қалығыны тұйып қылып, бәкілдікіне 90-ға беріп әтті. Бұның білін бәкілдікке сайлыныш үміде көпікке айланған әмәлдарлар білін зіміндар, байлар екі ғұрыққа бөлініп, бір-біріне әйбіләшке башылды. Ұзын өтмей, бұл зидиет күчіп, екі отырға чоң мажыра келіп шықты. Нәтижеде Яңзыншыңға нұрғын пары беріп, Абдықалық ұйғырының құрылтай бәкілігінің қалдырышыға сәбші болғаларыны бұл мажыра жарияңда өзірі халыққы әлімге паш қылып қойды. Бұл мәқәні еншіге күстіп келіп атқан Абдықалық ұйғыр әққаны ғазап нәпірді мысраларға сыңдырып, бардыр намдық шиеріні езіп шықты. Абдықалық ұйғыр бардыр шиеріні езіп, үш күнден кейін есамдың сұппар қатарлық достарыны үйге тәкіп қалды. Сорын таза қызғанда, Әйбәржан, шайырымыз бір шиері оқып бәрсіқанда, деді. Әмейлен қызған чабақ челешті. Абдықалық ұйғыр алдырмай, төш яншықыдың шиер кезілған қағызды еліп, бардыр шиеріне оқышқым ашылды. Біріне шаңю сайлап, арқыдың дәвайымыз бардыр, деген мысыра оқылғанда, Әйбәржан чыдап тұра алмады да, барғалла шайыр, бәрізіне раса ішіп ташлаптылығы, деді оң қолын егіз көтіріп. Ұзын өтмей, бардыр шиері қолдан қолға көшіріліп, Тұрпанға тарқылып кетті. Бұл шиеріні аңлаған әмәлдарлар, зіміндар, байлар чыдап тұра алмай, Абдықалық ұйғыр бізді ақаратілді деп Тұрпан амбалыға әрз қалды. Тұрпан амбалы бардыр шиеріне мәни қылыш бұйрығы шүрген болсы мұ, шилер о шиеріне талышып оқи берді. Әң чоң әмәл. Абдықалық ұйғыр 1922 жыл 6 айда шүйтаңны әла дәрежеде бүттірді. Оның имтихан нәтижесі мәктеп бойынша жоғары еді. Бұныңдан хабар тапқан Тұрпан амбалы шүйтаңға келді.
O, Abdıxalıq Uyğurunun imtihan qağızını təmsili görüb çıxıb, başmalıdığını çıxırıb qayılıb oldu. O, məktəb bitirilən oquqçularının oquş bitiriş marasımı qatnışıb, Abdıxalıq Uyğurunu alaydı mükafatladı. Bəy, müəllim onunla özü saxlab gelib atqan su boyuda Qızıl Ravaqdı Küçüş romanlarını təqdim qıldı. Şüytanlı bitirgen oquqçular oquş nəticəsi əsasən əməlgə təyinlənətdi. Abdıxalıq Uyğurunun oquş nəticəsi həm oquşninkidən yuqarı bolğaşqa bəzilər Abdıxalıq Uyğur əmdi çoğun əməl tutulğan boldu deyişdi. Abdıxalıq Uyğur vaqtını nəhayəti çin tutub bir minutdumu boş qoyub atmaydı. O şeytanı bitirgəndən kin öydə, su boyuda Qızıl Ravaqdı Küçüş qatarlı məşhur romanlarını oxub çıxdı. Bəzi müəllim onunğa yana özü Şanghaydan yığına qaldırıb gələn şair Gomuro'nun İlahiyə namlıq şiirlər toplumunu oxusunu tanışdırdı. Bəy müəllimdən o kitabını alğan Abdıxalıq Uyğur xuddi güher tepib olğandak xoş bulub getdi. O şu günlə yarım keçigəcə uxlamay İlahiyəni oxub çıxdı. İkinci günü ətisi bəy müəllimnin yatqığı verib kitabdakı oxuyalmağın hamxətlərini sorab bilib aldı. Bəy müəllim Abdıxalıq Uyğurğa şair Gomuro Doşun Maudunlarının hayatı və icad etdi doğrusu da sözləb bərdi. O, Abdıxalıqda yeni təsiratlarını qozqıdı. Abdıxalıq Uyğur kitab oxub çarçağanda koca arala cəmiyyətini gözüdüb, hər xıl təbiqədəki adamlarla sözləşib, onların dərd həsrətlərini anlaydı. Keşkun üyəyə qaytadı da, yazıqçılıq üyəyə kirib, şiir yazışqa kirişib getətdi. Aradan 4 ay ötdü. Bir günü Turpan Ambalı Abdıxalıq Uyğurunu yağmalı çağırdı. Ambal, ölkədən sizni əmilgi təyirləş təsqi kəlgücə yağmalı işləb durun, dedi. Abdıxalıq Uyğur buna rət qıldı. Əmdəli 20 yaşını aşqan bu qıran yigitnin pak qalbıda qandaq ұлық варғайы, бүйік істеклердің елқын жауатқалығыны Турпан әмбілі нәдімі білсін. Өз ұстықпалыға толық ішенч білін, қарғочи Абдыхалық Амбалдың елтіпалдарыны пісінде алмады. Әзалдың бұндақ ішіне үшірді бақмаған Амбал қатты қайран қалды. О, дүнияда әмелге, пұлға, чырайлық аялғы ентілмейдіған адам йоқ, деп ойлайды. Өзім бір айының Амбалы бұлыштек бұл әмеліні қолға келдіру үшін Qancı il tırmışıb, nəmişlərini qılmədi. Şunlaşqa, o, Abdıxalıqnın öz iltifatını rəd qılğalıqını zahlı düşünəlmədi. Aradın uzun ötməy, Abdıxalıq bilən, billə şeytanda oquqallarının əlməsi hükümət qorularda xizmətik uğurlaşdı. Hətta bir müntisi xəli yuxuri nam əməlgə müşərəb buluşdı. Fəqat Abdıxalıqla əməl tutuşunu qalmay, adli buxrap edici qaldı. Abdıxalıq vaxtını boş ötküzməkdi. Daim özlügidin tırışıp ünüp, ilm təhsil qıladdı. Çarçap qalsa, bazar arılaydı. Yezi səhralarqı baraddı. Cəmiyyətini küzdəddi. Şu asasda, cüş uruxan yalqulluq ilham bilən tınımsız halda şiir yazaddı. O, şiir gezib, ilm məribətini tərqib qılıb, cahalat üşkəgə ətlət uyqısıdı qılavatqın xalqını uyğudub, kürəşki qozqaşqını, azadlıq, ərgilik yolu da can peda qılışını büyük İnsan burçi hesablaydı. Bir günü cemaat yığılışqan çoğ mərəkədə mollalardan biri Abdıxalıqın abroyunu yer uruş baş götürə bilməz qalıb etiş qarısıdə söz içib qaldı. Ey Abdıxalıq, siz köp yıllardan buyan oquyman dep qızıl, yeşil kitablarını götürüb yurdunuz. Özünüz yaş bolsunuzmu? Ərəb, bey, parısqa, kamısız. O orusnun Zuanını mı? Yaxşı oqsız. Bəzilər sizni, Xitaycını sudək bilidu, deydu. Teha Ambalının tonçıları mı? Bilmigən xətlərini sizin soraydıkən. Siz bilən billi oquqallar, çoğun əməldar bulub kətdi. Siz bulsunuz, tırnaqnın qarısçılık mı? Əməldə. Nail bulalmadınız. Bunu nemədə gülü? Sizge bək oqal bolduğu. İşlərinin həmisi dörədə Abdıxalıq qaraşdı. Abdıxalıq molini məzdməyən halda məğruluq bilən külüb qoyub sözləşki başıldı. Yoxsu, möhtürəm damulla, yüzdü-yüz xatalaşdıla. Mən zaman xalqım yükləgən pəhri əməldi mən. Yəni, xalqımın dadallıq
асартын құтқызып, ғаплат ұйықсыдын, ойғыныш үшін шер, нәзмі езіп атымын. Қайны етіп бақсыла, яқшы адамге халы қызмыдыдым мұ, чоң әмәл боламды. Менің жа, дүнияда өз қалқының бәқ садыты үшін жан көйдіріштін чоң әмәл ек. Лонқыны яқшы көремла, яки мені мұ? Абдықалық ұйғырының айлысы, чоң сөткерлердің болғашқа, оның чоң тадысы, Мечет Ачи, Атсы, Абдырахман Мәқсумлар, Абдықалық біздің кәсбіміздің мұнасып варысы болуды деген арсы үміт білен ұйғырча оқытыпла қалмай, бәлкі росча, хәнзу чүмі оқытқан еді. Ақылық Абдықалық пұрсатны ғанимет біліп, уақытны чын тұтып, найды зор тұрышчалық білен елім теңізға шоңқып, тінімсіз үйінәтті. Көп чақларыны китап оқуш, кезіш білін өткізәтті. Бұл халдын ата анысының ішіп шәтті. Бір күні Абдырахман Мәқсум парамышып, ұлтырып деді. Әстағфұрла, бұл Абдықалық чоң болған сыры башқышылы болып кетіп барды қоғытан. О, үш күн аш қалған адам нанғы епшқанда китап қылы епшіп алады. Оны әқылсызлық қылып, шында қылып атамды кендесен, нәсімі бүтіді. Әй, біздің үмідіміз тозғақтек аваға ұшып кетемді о неме. О балыға әплік бір жағда геп қылып бақ құлық, деді әрім сымақыным ойлынып. Дағдарақлар ешіл тон кейіп, бағу бұсталлар, гүл чечеклерге оралған көзіл бағар көлдірі еді. Абдықалық ұйғыр үш күн кеше есіқчілік үйдің тала түзге чықмай, ижад етпілі шоғыланды. Чарчаған жағда китап оқып, артықыны чықарды. Бұл ақвалға ішіп шыққан әрәптіса, хенім бір күні Абдықалықны ойлады ке сұпығы жақырып. Балам, өзі әрәби, парси тілларға камыл болыплы қалмай, орыз, хәнзуларының зуанны му, шуларға оқшашылы яқшы білділа. Әнді болды, қағыз қылам китап білен әпілішіні ташлысыла. Атылары сіліне яңмолда хатчы, яки тоңчы болышыны халымыса дүкан ечіп содыгерчілік қылсымы болыр, дейді, деді. Әжәптенген шайыр, сілі жа мән неме қылай? Содыгерчілік? Содыгерчілік? Ченім ана, деді шайыр кәскін бә әстайтылық білін. Суд керчілік дегенге айғы жаққан, ағызы иттік адам бұлыш керек. Ондақ болмағанда пайды табалмайды. Оның үстіге ялғанчылық мұ арлышып келіш керек. Шының үшін бұндақ ішіне қалалмаймен. Оғының сөздердің әйран қалған ана. Ондақ болса, қайсы ішіне қалайдыла, деді. Адам маңа түт атлық арбы таярлап бәрсе, Арып кешті қылай деймін. Бұныңғы неме дейлі? Өзлері арып әйдісілі қамлы шарму, атылырыны Абдырахман Мәқсум десе юрттың ағызығы бір келеді. Шындақ тұрғылық өзлері арып кешті қылсыла, халқы алам неме дейіп қылар? Соды керчілі қылғанға, қарғанда арып кешті қылыш алал еш. Өзлері атамны көндіріп, бәрсілі. Деді шайыр ялғырып. Атам маңа төт атлық арбы таярлап бәрсін. Арбыға қоңғыры қасай. Атларының байлырыға, яйлырыға қызыл, ешіл, жола пөпік тақап. Шындақ чарайлық келбетейке әмі адам әйран қалсын. Өзірі мағыл оңқыны. Шайыр тәкчеде тұрған гүл оңқысыны көрістіп сөзін дауан қылды. Бәрсілі, оны арбыға яғы қозы қылай. О жағда қақ көріп, әйран қалсын. Құрай тоба дісілі. Әрім сымақыным, наразы болған алды сөзінді аңқылды. Гүл жылайдыған лонқыны арбыға я қосы қысыла тұғыр келемді. Ені келіп, бұл лонқа нәдін келген лонқы білемла? Бұл бауылырдың тәбәріп қалған лонқа. Ана, өздірмі бұл лонқыны яқшы көремла? Деді шайыры. Балларча қалақлыны. Бұлырдың қалған тәбәрі болғашқа әлбәті яқшы көрімен? Ана, әмісі лонқыны яқшы көрімла, яке мені мұ? Немі дейді бұл бала,
Әлбәтте сылны яхшы көрмән. Балы деген бала, лонқы деген лонқы да. Атамчу. Аталарымыз сылны яхшы көрді. Ондақ болса, бұл іш айдыңлашты. Деді шайыр күліп. Лонқыны арбаға яқы өз қылсам, тоғыр келмеген ерді. Лонқыны артық көрдіған балыларыны тоңчи, яғы соды ер қылсла, тоғыр келемді. Тоу, тоуа, деді әрімсіма, хенім хайран болған халда күлікісігі соғы қылып. Немі дайдығандыр, депті мән. Мәқсәт шумеде. Женім ана, сілігі ұчық ейсам, атамның мені тоңчы болсын, яғы дүкан ечіп соды ерчілік қылсын дегені білән. Менің гүлчілайдыған лонқыны арбаға яғы өз қылымен дегенім майеті оқшаш кәп. Деді шайыр чырай жетте түс бер. Болды, балам, әгер қалып атқан ішілері дүкан ечіштің мойын болса, мәйлі қылай версілі. Адыларыны мән қайыл қылай. Деді ана өз баласының мәқсадын түшініп. 1922 жыл яз күлдерінің бірі түштін кейін Абдықалық ұйғыры көчіға чықты. Ойың шарының әрбей дәрвасы сұрдыдегі, қалты базардегі бір дұқанның алдыда нұрғын адамдардың топтышу алқалықыны көріп, олардың қешіғы барды. О, Меллич, Маллар дұқынның хожайыны Юсіп, Пифаңның ақысы Яқып, Ючық білін, яқыс қышып ұрыш ватқалығыны көрген Абдықалық ұйғыр ішкі ака ұқыдың бір-біріне ақар дешіпті ватқан сөздердің бұл ішкі қиырындаштың соғдының түшкен азғаны пұлыны талышып, ұршу атқалығыны белді. Әтраптегі адамлар, бұл ішкі акукіні болды қылыңлар, деп ажыратқан зірі олар бір-бірінің яқыларыны қойып әтмей тейхім. Әвзайлап кетшіп ататты. Абдықалық құйғыр. Көпчілік, мән бір шиыр оқып берей, деді адамлар үлдік ауазда. Адамлар оның қарашты. Абдықалық құйғыр шиыр оқышқы башылды. Нәпсі яман, әпсәрдік, ош көздерінің қайны пұл, на инсаплар сәжді қып, жандап белу сені пұл. Бір дос білін бір досны, үшмен қылған ені пұл, ақы білін үкіні, дүшмен қылған ені пұл. Абдықалық ұйғыр бұл ұзын шиырын оқып, бұл ұшыға Яқып Инис Юсіптің яқысын қойып өтіп, кейінігі дағы адамдардың бірі. Нәсімінің күші таңдассыз екен. О, ішкісіне шүнч күчеп ажырта алмаған. Әмді қараңлар, деді. Баңа білім кәм. Абдықалық ұйғыр дайым өзді әң мұйым болған бір нәрсін кәмдеген есқылатты. О, ұзақ ойлынып, ақыр бір күні қатты ниет келді. Бұл 1923 жыл ішкен жайының ақырғы көлірінің бірі еді. Абдықалық ұйғыр ішкерке өйлілдегі өйді арам елі баққан атысы білін анасының ғозырығы кірді. Салам сәттен кейін Абдықалық ұйғыр қанға чықып олдырып. Мән найды мойым бір ішқа бәл бағладым. Әл екелеріне бұныңғы қошылды деген үміті мән, деді. Немі мойым ішеде о? Сорды атысы. Москваға беріп, әлі мәйтапты оқой деймен, деді Абдықалық ұйғыр. Бұны аңлаған атысы білін анасы әйран болып аңтан қылышты. Өйтші сөкіт күчөмді. Бір азадың кейін не азғаным. Балам, өзілі қазір кичік болы әмәз. Оғылыры Абдықжан 2 яш кірді. Құдайым бұйырса, келін балымыз Айымхан қазір 2 қат. 2 баланың атысы болып, қалған адамге оқыш нәхәжәт, деді. Шындақ әмәз мұ, деді атысы. Өзілі ауыл мәдірісі оқып, дінні ілімділі әмәз. Әрәпчі, парыс тілларды мұ, қамыл болып, әмміні бесіп түштілі. Ені Росияге беріп, шәмейді орысча оқыдылы. Кен шөтанда хәнсіч оқыдылы. Азыр тұрпандегі тоңчылар білмеген хәтлеріне өзілі сұрап атмамды. Өзілі деген тұрпанды бірінші ілім сайыбы тұрсыла. Өзілі ені немеке? Абдықалық ұйғыр аяқжан білін. Маңы ғазыр еңіла білім кен, деді. Абдықалық ұйғыр ұтлық арсусы не ата анысыға най тәсірлік сөздер білін шөндіріп, оларына қайлы қылды. Айымхан шерәп үстедегі көміш.
Şamdandaki yoğan şam yoruqıda kəşti tikip oltıraddı. Abdaxalıq ayağının qeşiği çıxıb, özün Moskvağı berib oqumaqçı bolğanlığını etdi. Bunu anlap Ayımxan dağ edip qaldı da, bir azadın kiyin özün tutulup sordu. Atam bilen apam nime deydi? Abdaxalıq uyğur onların qoşulğanlığını, özün nim üçün moşundaq niyet kəligəliğini sözləb, bərgəndin kiyin Ayımxan oluq keçikdi. Mən özənin putlarığa çetik bolup qalmayman. İlahim, Murat məqsədlərgə tezirək yazsılı, dedi ixtiyarsız halda qorusqını tutup. Büyük məqsədini qalbəgi pükən Abdaxalıq Uyğur 1923-ci il 3-cü ayının 5-də Sovet İtibaqıqa mal elib mangan soda karvalarına qoşulub Məqsud Muhidi, Cəmal Mudiyi bilən birgə səpərgə atlandı. Onlar Turbandın çöçəkçə atlıq, çöçəkdən şəməkçə arvalıq mangdı. 5-ci ayının 5-də Şəməkçə yetib bardı da, o yerdən maşınıq oldurub, Omskistka bardı. Omskistin poyizgi oldurub, bir həbdədə Moskvağı yetib bardı. Abdaxalıq Uyğur özürü düşkən mehmanxanada bir gün dəm edib hardığını çıxardı. İkinci günü kocağı çıxıb, kitab qanını tapdı. O yerdən özgə ihtiyaclıq kitablarını setib elib, mehmanxanağa qayıtdı. O yatqıda ali məktəbkə kiriş tiyarlığını başlıbətdi. Abdaxalıq Uyğurğa Məqsud Muhidinin Moskvadagi bir gimnaziyada oxutuqçuluq qıladığan ağınısı Aleksey Gavrilovich köp yardım qıldı. Aleksey Gavrilovich hər günü yarım gün vaqt ajırdıb Abdaxalıqın yatqığa girib onun rus dilini pişiqləb öyrənməyə yetəkçilik qıldı. 3 ay ötdü. Kütkən gün axır yetib gəldi. O ali məktəbə qəbul qılındı. Abdaxalıq Uyğur ali məktəbdə nəhayət zor ehtiyac bilan tərəşib oxudu. O, vaxtını intayını qədərləb, oltundan qımmətlik bilətdi. Dəm iliş vaxtını məktəbdən qutubxanasında Pushkin, Lermontov, Tolstoy qatarlıq rus klassik yazgıcı şairlərinin əsərlərini oxuş bilən ötküzətdi. Kiyincə, o, Gorki, Mayakovski, Sergey, Yesindin qatarlıq Sovet şair yazgıcılarının icad edib bilən tonuşdu. Abdaxalıq Uyğur, ali məktəbdə oxuatqan ikinci ili yazlıq tətildə Sovet İtibaqının Leningrad, Kiyev və Otur Asiyadiki Taşkent, Samarqand şəhərlərini ziyarət qıldı. Şu caylarda o nurğun ilğar fikirli yazgıcı şairlər, ziyalılar bilən tonuşub, ədəbi icadiyyət məsələləri üstüdə söhbətləşib, fikir almaşdırıb, yeni düşüncələrə egib oldu. O, Sovet İtibaqının cəmiyyət tərəqqiyyatı bilən tonuşdu. Barğalı yerdə şəhərlərdən tartıb yeslərğıca Sovet xalqının yurt məqamını qayıt quruş, igilik yartış yolada cəbalıq işləb batırlarca alğı besib atqanlığını görüb qatlıq təsirləndi. Sovet İtibaqıdaki ilim pən yenilikləri, sanayətinin tərəqiyyatı, mədəni turmuş, yaş şairinin qalbədə coşqun intilişlərini qozqat zıl-zıl pəyda qıldı. Abdaxalıq Uyğur 1926-cı il 6-cı ayda məktəbini əla nəticə ilə bitirdi. Oxuş bitiriş mərasimində o medal ilə mükafatlandı. Alayda talantlıq bu oxucusundan ayrılışqa göz qıymağan Pişqadam məktəb müdiri, turmuş şəraitinizğa alayda etibar verəyli, Moskvada qılan, birgə işləyli, deyə təklif verdi. Yaxşı könlünüzə rəhmət. Vətənimə tezraq qayıtmasam olmaydı. Vətənim məni kütməkdə. Dedi Abdaxalıq Uyğur. Məktəb müdiri Abdaxalıqni Moskvada qılışqa ündəb xəli sözləgən bolsumu Abdaxalıq çaraylıqca rədd qıldı. Aradan 3 gün ötdü. Abdaxalıq dostları bilən qoşuluşub Moskvadan Turbanqa qarab yolğa çıxdı. Bu mədəniyyət. Abdaxalıq Uyğur 1926-cı il 8-ci ayın axırı Turbanqa qayıtıb gəldi. Ətisli Turbanda Abdaxalıq Uyğur Uruzca kinovabdu degən gəp tarqaldı. O zamanlarda Turbanda ərlər uçsağa uzun məli çəkmən kiyib, belini putu bilən bağlab, beşiqa səli uğrab, yalan ayaq yürətdi. 18-19 yaşqı kirə kirməklə saqal burutunu qoyub etətdi. Dərbəqə, Abdaxalıq Uyğur beşiqa çaş qoyub, saqılını pakız qırdırıb, burutunu əbçiləgini yastıb, beşiqa şiləbə, uçsağa kastım burulqa, putuqa par qırab durduğun, xurum ayaq kiyib, boynuna qalıq sıtaq alğan idi.
Бұдандың көп әсір елігері өзінің парлақ мәдениеті білін жағанғы тонылған торпан кейінгі әсірлерді ханы мейраншылыққа, ұшырғашқа, оның тарақи тапқан дүния білім болған алақысы үзіліп қалған еді. Шүт бәйлі тегішілі ұттыр әсірдегі қияптыдың өзгер мегешке әмін әрзі көн петіше қалған еді. Ойерді кішіккен бір еңілің мұ нағады чон дәдалаш, ұлғыла сөз чөчек пайда қылады. Әдісі әтігерлік наштыдың кен Абдыхалық ұйғыр Москваға өз білім бірге беріп, үш жыл тұрып, сайтыншылықны үйгенген Джамал Мудейге тікізген сүрі саржа кастом бұрылгені кейіп, алып алдақ қалыс түкілерін тақап, жәләбі білін көчіға шықты. О ойлының дарбасыдың тегі анжы ұзап кетмейлі, көчінің о бешедің 16-17 яшлардеге ұтсыға ақ қасыдың тікілген ұзын екті кейіп, бешіға әпчілігіне сән орбалған бір талып бала үйгіріп келді. О Абдыхалық ұйғырға салам беріп, қолын ұзатты. Шари оның қолын сықып, көріш өтіп, есігі алды. Ой, сән Абдыгүлі мұ? Бүйік үс, чөп жоң егет болып кеп қапсан ғу. Ә, мәдірісі оқуатамсы. Шындақ, Абдыхалық ұқа, мәдірісі оқуатқалы үш жыл болып қалды. Мұндақ деген, деді Абдыхалық ұйғыр бешіне таңыштып. Абдыхалық ұйғыр бұй яш тұққыннан тәқ тұрға қарап, бешіне беленәр-беленмәс шайқап қойып, үн шықмеді. Яш талып, өзідеке ая жанны бесіп, Абдыхалық ұйғырның үсті вешіға баштың ая сәпсіліп, ағыз ечеліпті қалды. Шәрінің үсті вешідеке заман ве егенлер, шіләпсінің үстідеке шықып тұрған құндыздай қап-қара чечі, Абдыллы гүліне аң-таң қалдырған еді. Абдыхалық ұйғыр арадеке чимжітліқні бұзып. Абдыгүлі, Юрген, үйге кірайды, деді. Хош ака, мен өзләні кәпті деп аңлап, мәдірісілла бұй әрге үйгіріп келешім, деді Абдыгүлі. О, Абдыхалық ұйғырға қарап, бір мойым кеп барды, ипадыда ағысыны үмәліп. Ашты ю, ақ пішмақ чарайы өппені қызырып, қалпықының ұчыға келген кәпіні күтіп әтті. Абдыгүлінің тұрғығы қарап, бір нәрсін сізген Абдыхалық ұйғыры мұлайымдық біле сұрды. Бір кепің бар оқшымамды, хыжыл болмай дәу әрген. Абдыгүлі кәшкесінің қашылап тұрып, сәл тұтықлап қалды да, ақыры ғайратке келіп, ішчедекені төкті. Абдыхалық ұқа, хақлар дәп күрігі еді, менің ішенгім кәлмеген, өзләні өз көзім білен көріп, хақларының дәп күрген кәплерінің растығыны білдім. О кепіне дам қылып сөз сұрады. Орысқа оқшап, башыларға чаш қойу алғалары қандақ іш бұ? Үсті башыларға мұ саплы орыс же егенлеріне кейбетіліғу? Бұ неме қалғалары? Ака! Ха-ха-ха! Абдыхалық ұйғыр қақапты күліп кетті. Анда өзін тоқты біліп, Абдыгүлінің бөрісін тұтып, сән ме алды түшендірішке башылды. Әй, Абдыгүлі, сән аңлап қой. Бұндақ кейініштің өз мәдіне. Бұ егенлер башқа мелеттергелі қаса мәз. Біліп қойған ке, қадымқы еліп құл заманысы да біздің болырымыз бойынаға қаласықта қап, кастум кейген екен. Мән тәхе бұй ел ішкінші айда тәтілді Русияның Ленинград шәхреге беріп, Ерминаж Музевиға мұндым мың еллер бұрынғы еліп құл заманысы деке әжатларымыздың музей ханды көргезімеге қойылған қымметлік кейім кечіге, бизеклік ғарлырыдың тартыбелінған там сөретлерінің нұсқыларын көріп, шу қадымқы замандеке мәдіне сәнетіміздің наайты тарақи қылып гүлленгенлігіне ажайып тәсірленген еді. Қадымқы еліп құл заманысы да біздің аты бауырымыз кейген егенлер ехтимал азырқыдай сүпәтлік болмаған болғы етті. Бірақ тарықты мұшындақ болған. Бұ бір емірілмәс пакет. Сән шыны біліп қойыкке, келәчекті кішілерінің кейінішілері маны мұшындақ мәдени болуды. Бұ еплеріні аңлыған Абдыгүлі тегім хейран қылып, шайрының ұғызы қарап тұрыплы қалды. Абдыхалық ұйғыр оныңға сөйтіп бақыды ке, елғар тарақият еңіліқларын сөзіп бәрді. Абдыгүлі шайрының сөздеріні чын ықласы білін аңлығын ече оныңға қарап қалды. Бір пәстен кейін Абдыхалық ұйғыр сайдегі қарап Абдыгүліге деді. Сән қачан вақтың есі,
şu çağda bizden öyge kelgen. Mən öyde bulumun. Sağın sözlep berdiğen yeniliklar deyip, nay, dekü. Assalam hürmetik anlıqçılar, Baldır uyğınğan adam, Abduhalıq Uyğur doğrusudaki okuşluk, müşahede ahırlaştı, davamğa tamamlıq dikkat bergeysler. Amanlarınız şu vaxtı hayırlık bolsun, rahmet sizlerge.